алматылық қайрат түркияда оқу жаттығу жиыны аясында үш жолдастық кездесу өткізет қаңтардың 20 күні алматылықтар германияның ваттеншайт клубымен доп тебеді ал қалған екі ойын қаңтардың жиырма төрті мен жиырма сегізі күндері өтеді екінші оқу жаттығу жиыны осы айдың отызына дейін жалғасады бірінші жиын алматыда өткен болатын одан кейін александр бородюктің командасы демалысқа шығып ақпанның үші күні үшінші жиында бас қосады естеріңізге сала кетсек қайраттықтар өткен жылғы маусымда ел біріншілігінің күміс жүлдесімен қазақстан кубогын жеңіп алған болатын